Barşanızğa selam, sizdir Münir Büşämir kızı. Bugün kanalımızda kartopta jaqslap qorup keşk astayın deytin bolamız. Munu äsiresi yer azamatlar öçe jaqsı köredi. Son men bizge keregi kes kelgen et, mende qoydin eti aldımen osılay tım qatı ısaqtap emes ortaşa kölemde turap alamız. Odan keyin piyazdı ısaqtap turap alamız. Менде осындай кішкентай картоптар, бұларды бөлмейміз. Егер де үлкен болса, оны 4-5 бөлікке бөліңіздер. Жалпы картопты ұсақтап турамаймыз, кішкене ірілеу болғаны жақсы. Қызанақты қабығын ашып тураға кеңес береміз, сонда тағамның ішінде қабығы бөлініп жатпайды. Енді қазанымызға сұйық майды құйып, әуелі оның өзін жақсылап қызартып аламыз. Одан кейін ғана етті салып, жоғары отта қуырамыз. Мынау сырты қызарып кішкене қата бастайды ғой, соған дейін қуыру керек, шамамен 5 минуттай кетеді. Міне бізде етіміз қуырылды, қызарып, енді үстіне пиязы салып, 1-2-3 минут шамасында ғана қуырсақ жетеді. Üstüne kartop ve kızanakta kosamız. Eğer kızanak bulmasa, tamat pastasını kosağınızlar boladı. Toz buruşun salıp, jaqsılap arlastırıp, betin toluqtay jauıp kuramız. Eske sala kedeyim, barlıq joğarı otta kuurılıp jatır. Қақпағын толықтай жабыңыздар, оттың астын әлі төмендетпейміз. 1-5 минут өткеннен кейін тағы да кішкене ашып, араластырып алыңыз. Өзінің майына картоп әдем болып қызарып, сондай қуырылуы қажет. Нау екінші қайтара араластырып атқанда, қараңыздар, түбіне уже жабысып жатыр да. Бізде дайын болып қалды деген сөз. Мынау картоптың өзі сырты қызарып, қараңыздар, сондай кішкене қаттылау болып қалады. Бұл бізде дайын, бас аяғы 7-8 минут кетті картопты қуыруымызға. Енді бұның үстіне азап су құямыз. Мен жарты пиаладай құйдым шай ішетін кесемен. Толықтай бетін жауып, осы кезде ең төменгі отқа қойып, 30-35 минуттай бұқтырамыз. Міне бізде тағамымыз дайын, сондай картоптарды әдем болып пісіп тұр, жұп жұмсақ болады, еті де пісет. Енді еттің осынша уақытта пісу, ол малдың жасына байланысты. Біз жақында құрбандық шалған кезде енді жас мал болды, сондықтан еті де сондай балғын. Немесе тауық етін пайдалансаңыздар болады, онымен де өте дәмді болып шығады, тез пісіп шығады. Өзім мұндай майсыз тағамдарды жей бермеймін, диеталық тағамдарға жақынмын, бірақ ер азаматтар майлы, қуырдақ, ет, кәуап деген тағамдарды жақсы көреді. Анда-санда осылай жолдастарыңызға майлы етіп бір әдемілеп қуырып беріп тұрыңыздар, міндетті түрде ұнайды. Құрметті көрермендер, видеоның соңына дейін көргендеріңізге рахмет. Егер де ұнаса, лайк басып, пікір қалдыруды ұмытпаңыздар. Келесі видеода кездескенше.